Ертең полиция қызметкерлері күні 30 жыл бұрын дәл осы күні ішкі істер органдары туралы заң қабылданып, Қазақстан полициясы құрылды. Ал 2007 жылы 23 маусым елімізде полиция күні ретінде бекітілді. Ел ішінде тыныштық пен тәртіп сақтап, сын сағатта батылдық танытатын мамандардың отбасылық өмірі мен ерлігі жайлы тілшіміз тарқатсын. Полиция саласында әулетімен қызмет ететін тәртіп сақшылары жетерлік. Солардың бірі алматылық Альсеровтер отбасы. Отау құрғандарына 14 жыл болған ерлі зайыпты жеті бала тәрбиелеп отыр. Олар Бостандық аудандық полиция басқармасында еңбек етеді. Осы уақытқа дейін бірге жұмыс істеп, бірге қызмет істеп келеміз. Енді кезінде бізде смена жұмыс болды. Бір күн істеп, екі күн демалып, сол моменттерде ата мен енем көмектесті мен бала тәрбиесіне. Әр жұмыстың өз қиындығы болады, бірақ осы жолды таңдағаннан кейін өзіміздің жұмыс барысымыз өзімізге ұнайды. Ал Орал қаласының полиция майоры Фархат Сейілов ішкі істер органдарында 2006 жылдан бері қызмет етеді. Ол су тасқыны кезінде саяжайда қоршауда қалған әйел адамды құтқарған. Қызметіне адал тәртіп сақшысы күні кеше мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың қолынан ерлігі үшін медалімен марапатталды. Сейілов Фархат Амангелдіұлы, Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті бөлім бастығының орынбасары. Қазіргі уақытта 4 баланың әкесін, жолдасын, 3 бала, 1 қыз тәрбиелеудеміз. Жасап жатқан қызметті мен мақтанамын. Қауіпсіздікті қадағалап тыныштықты күзететін сақшылардың қызметі қашанда қарбалас әрі мақтаныш. Полицейлердің кәсіби мерекесі қарсаңында асқан қырағылық пен табандылықты талап ететін қызмет иелеріне құрмет қошемет көрсетілді. Ел бойынша 1300-ге жуық тәртіп сақшысы марапатталды. Динара Жарқынбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.